Assalamu alaikum kazak eli. Bugün 17 mamır 2023 yılı. Dəl qazır saatimiz 11:36. Özdüğünüz biletin deyik. Tirkelmegen Atatürk Partiyasının her bir ödeme öküldürü 2023 yılı 10 mamırda her oblasta her öngörde мына Қытай мен Қазақстан ортасындағы виза режимге қарсылығын танытып, 17 мамыр күні көшеге бейбіт шеруге шығатындығын туралы әкімшілікке, жергілікті әкімшілікке хабарландырып тастаған. Сол себепті бүгінгі таңда, таңнан бері біздің әр өңірдегі азаматтарға, яғни осы Қытайдың визасыз кіру режиміне қарсы кейбір белсенді азаматтарға билік жағынан қысым болып қодалау ұшырап жатыр. Соның бірі осы тіркелмеген Атажыт партиясының жетекшісі болған Бекзат Мақсұтханұлы таңғы сағат 8 шамасында үйінің алдында ұстап алып кеткендігін хабарлағанбыз осының алдында ғана. Мен қазір осы біздің адвокатымыз Шыңғуат Байжановымызға хабарластым. Ол кісінің айтуынша Бекзат Мақсұтханұлына сот ашатындығын және оның қай уақытта болатындығы айтылмаған, бірақ та онлайн сол сотқа қатысатындығын айтты. Яғни дәл қазір сол іс қағаздар дайындалып жатыр дейді. Енді біздің мынау тәуелсіз елімізге анау визасыз режимді қабылдасақ, миллиондаған қытайлар кірсе, ертеңгі күні осы ұрпағымыздың болашағына қандай да бір қауіп бола ма, еліміздің тәуелсіздігіне қандай да бір қауіп бола ма деген алаңдаған, соған өзінің көзқарасын білдірген азаматтарды қодалап жатқан мынау жаңа Қазақстан. Қалай жаңа Қазақстан деп атаймыз? Сол баяғы нұр жүйенің жолымен жүріп келе жатыр, сол бұрынғы президенттің ұстанған ұстаныммен келе жатыр. Қандай бізде өзгешелік, жаңалық бар? Мен өзіміздің ішкі істер министрлігінен және жоғарыда отырғандардан президенттен қатаң түрде талап етемін, мынау визасыз режим қабылданбасын, тоқтатылсын. Сонымен қатар осы визасыз режим туралы өзінің көзқарасын білдірген әрбір азаматты қудалауды тоқтатыңыздар. Бекзат Мақсұтханұлына бостандық беріңіздер. Біз өз құқығымызды пайдалана отырып, өзіміздің конституциядағы құқығымызды пайдалана отырып, қандай да бір келіспеушілігімізді өзіміз ашып білдіре аламыз. Біздің құқығымызды шектемеңіздер. Бұл Бекзат Мақсұтханұлы да өзімнің елім жерім деп еңіреп жүрген азамат. Яғни елдің болашағынан, ұрпағымыздың болашағынан алаңдаушылық білдіріп, өзінің көзқарасын білдіріп, жалғыз өзі митингіге баратындығы туралы айтқан, ешқандай бір қалыпты жиналуға шақырған жоқ. Тек қана өзінің жеке парақшасынан көрсеңіздер білесіздер. Яғни 17 мамыр күні жаңа Сарыарқа кинотеатрының арт жағындағы алаңға өзінің баратындығы туралы ғана айтылған. Енді осыған елді қалыпты шақырдың дегендей арандатумен іс қозғайтын болсаңыздар, онда сіздердің бұл әділетсіздіктеріңіз халықараның алдында масқара болмақшы. Біз бұл тақырыпты бұнымен қоймаймыз. Бүкіл әлемге, бүкіл халықараға жайып саламыз. Сіздердің шынайы бетбейлеріңізді көрсетеміз. Сондықтан ешқандай шартсыз түрде Бекзат Мақсұтханұлын босатуды, басқа да қудалап жатқан азаматтарды қудалауды тоқтатуды талап етемін.